13-ші дәріс. Көркем мәтінде көркемдегіш құралдардың қолданылуы. Бірінші, эпитеттің көркем мәтінде қолданылуы. Екінші, метафораның қолданысы. Эпитет заттың құбылыстың бейнелі эмоционалды сипатын беретін анықтауыш. Жүрек тыныштығы шығармасында эпитеттер көбінесе ішкі күйді, психологияны ашуға, кейіпкердің жан дүниесін тереңдетуге, табиғат пен сезім арасындағы байланысты көрсетуге қызмет етеді. Шығармадағы эпитет мысалдары мен талдауы. Бірінші, жаңбырлы көңіл. Бұл эпитет кейіпкердің жабырқау, мұңға толы психологиясын табиғат құбылысымен байланыстыра береді. Қызметі эмоциялық реңк, ішкі күйді ашу. Екінші, алаң көңіл, түнерген жүрек. Алаңдаушылық, күдік, белгісіздік сезімін күшейтеді. Қызметі психологиялық портрет жасау. Үшінші, мейірімге толы жүз. Кейіпкерге оң баға беретін, автордың эмоционалды қатынасын білдіретін эпитет. Қызметі кейіпкердің мінезін нәзік беру. Төртінші, үнсіз таң, шаршаған түн. Табиғат арқылы кейіпкердің рухани күйімен үндестік жасайды. Қызметі пейзаждың психологиялық параллелизмі. YouTube-тағы сілтемеге өтіңіз. Екінші кезекте біз метафораның көркем мәтінде қолданылуын қарастырамыз. Метафора бір құбылыстың мәнін екінші құбылыстың бейнесі арқылы ашу, яғни балау. Бұл жерде шығармада Балқия Балтабаев көбінесе сезім, жан дүниесі, жүрек күйі сияқты ішкі әлемді бейнелеуге бағытталады. Шығармадағы метафора мысалдары мен талдауы. Бірінші, жүрегі сынып кетті, физикалық емес рухани күйзелісті білдіреді. Қызметі психологиялық ауырлықты бейнелеу. Екінші, үміттің шамы сығырайды. Үміттің азаюын нақты образ арқылы жеткізетін авторлық метафора. Қызметі символдық мән қалыптастыру. Сезім толқыны жанын тербеді. Сезімнің күшеюін толқын бейнесі арқылы береді. Эмоционалды экспрессивті күш. Төртінші, жүрек күліп тұр. Рухани шаттықты бейнелейді, ішкі қуанышты эстетикалық әсермен беру. Бесінші, ойлары бұлт бұрылып үйірілді. Алаңдаушылық, күмән, шешілмеген мәселені бұлтқа теңеу. Кейіпкердің күйзелісін көркем көрсету. Жалпы атқаратын қызметі сезім әлемін жанды бейнемен беру, кейіпкердің ішкі күйін астарлы түрде ашу, автордың метафоралық ойын тереңдету, мәтінге символикалық мағына қосу. Балқияның метафоралары өте нәзік әрі психологизмге сай қолданылады. Оның стиліне тән басты белгі де осы. Түйінде келетін болсақ, эпитет жүрек, көңіл, сезім, табиғат арқылы психологиялық образ жасайды. Метафоралар рухани әлемді, ішкі толғанысты, үміт пен күйзелісті ұғынықты бейнелейді. Осы арқылы автор мәтінді эмоционалды тереңдетеді, кейіпкердің жан дүниесін айқын көрсетеді, оқырманға әсер ету күшін арттырады.